30 жылдық еңбек өтілі бар судья сотталды. Түркістан облыстық азаматтық істер сот алқасының төрағасы болған Түгел Бегімбетов осы жылдың сәуір айында ұсталған еді. Өз үйінің алдында пара алған оны сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі құрықтады. Белгілі болғандай, судья ауызбастырықты сот ісін жылы жабу үшін алған. Оның ісі Шымкент қаласы Қаратау аудандық сотында қаралып, үкім шықты. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаменттің жаңағы ұстау кезінде оған қарап тексеру, жаңағы жүргізген қарап тексеру барысында ол азам Бекімбетовтің жаңағы қол сөмкесінен жаңағы ақ қағаз оралған 220 мың теңге шықты. Содан бөлек өзінің әмиянынан 34 мың теңге шықты. Одан бөлек мынау сот тергеу барысында екі сотталушы өзара айыптарын толық мойындап өкініш білдіріп сондай жауап берді. Судьяға ұтымды шешім шығару үшін пара берген Келес Ережепов те жазасыз қалған жоқ. Пара алған судья 5 жылға бас бостандығынан айырылса, 300 мың теңге ауыз бастырық берген Ережепов 2 жылға сотталды. Енді олар жазасын барынша жеңілдетілген мекемеде өтейді.